Мен Құсыманқызы Салтанат. 2015 жылы Алматыдағы Асай компаниясымен 6 жыл бойы соттасып келемін. Олардың маған мені сотқа берудегі себебі мені 430 мың долларды ұрлады деп, және де өздерінің жасаған жалған документтерімен 77 миллион 400 мың теңгені жымқырды деп, нақақтан сотқа берді. Бостандық ауданы 2019 жылы мені 8 жылға соттады. Ал қалалық апелляциялық сотта мені ақтап шығарғанымен былтыр 2021 жылы желтоқсан айында бас прокурордың разылығымен жоғарғы сот міне бұл кеше ашылып мені қайтадан 8 жылға соттады. Қазіргі дейін менің адвокатым Айман Мұратқызы Омарова. Енді мен жағдайымның нашарлап кетуіне байланысты мен қазіргі адвокатымнан бас тартуды шешім қабылдадым.